елде экологияға қатысты жаңа салық енгізілуі мүмкін экология геология және табиғи ресурстар министрлігі көміртек салығын салу салығы мәселесін қарастырып жатыр міндетті төлем ұлттық сауда жүйесі шеңберінде газды пайдаланудан шығатын қалдыққа квота төлемейтіндерге қатысты болмақ министрліктің мәліметінше салықты енгізу мерзімі мөлшерлемесі мен шарттары қандай болатынын талдаудан кейін нақтыланады төлем көмір қышқыл газынан шығатын қалдықты азайтуға жаңартылатын энергия көздерін көбірек пайдалай пайдалануға мүмкіндік береді дейді жауаптылар